Менин аты-жөнүм Темирхан Үмбетали Кыргызбайұлы. Мен туризм менен айлансам, қонақтарды күтіп алу, қондыру үйге. Одан кейін осындай жақсы табиғаттарды қыдыртам. Мен осы ауылда туып өскем, осы жерде мектепті бітірдім. Осы жерде менің кіндік қаным тамған жер, өскен жерім маған ыстық. Сондықтан мен бұл жерді ешқайда тастап, еш нәрсемен ауыстыра алмаймын. Қонақ үй бұрын өзім тұрып жатқан үйім, соны кейіннен туристер демалғанға байланысты соған сәл өзгертіп, ыңғайлап. Үйдің әрбір кішкентай тетіктерін, шегелерін мына өз қолыммен қағып жасаған. Ілініп тұрған мүйіздер сәндік үшін ілінген. Бұрынғы әкемнің жиып тауып әкетіп іліп қойғандары мен содан ары қарай жалғастырып әдемілеп шүкіркілеп жасалған. Маған осы өз жұмысым ұнайды. Келген адамдардың рахаттан дем алғаны, күлкісі, сонымен маған көп әсер етеді. Танысамыз әртүрлі адамдармен, тәжірибе алмасамыз. Менің балаларым осындай керемет мемлекетте өскенін көргім келеді. ...15-20 жыл бұрын ауыз су үйге тартылмаған болатын, өзеннен таситын біз суды. Ұялы байланыста 10 шақты жыл бұрын кейін келді, интернет келді. Күннен күнге көркейіп келе жатыр, дамып келе жатыр. Менің алдыға қойған мақсатым осы туризмді дамыту. Қазақстанның өсіп өркендеуіне үлесімді қосқым келеді, дамытқым келеді. Енді кішкентайда болса, сол үлесімді қосамын.